Сәлем достар, ертегілер еріне саяхат атты бағдарламамызға қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге шелек киген қыз жайлы ертегі оқып беретін боламын. Бірге тамашалайық. Сонау ерте заманда бір ерлі зайыптылар тату тәтті жұпыны ғана өмір сүріпті. Олардың тұрмыс тіршілігін кем-кетігін кішкентай сүйкімді сұлу қыздары толтырып өң беріп тұрғандай болады екен. Ол қыздарын көрген кісі тоқтап, таңырқап сүйсіне бір қарамай кете алмайды екен. Бұл отбасының қалыпты өмірі ұзаққа бармапты. Қыздары толық бой жетпей жатып, әкесі дүние салыпты. Көп кешікпей шешесі де төсек тартып жата қалыпты. Апыр-ай, мен олай-бұлай бола қалсам, қызымның күні не болар екен? Сұлулық сүйкімділігі өз басына сор болып жабыспаса жарар еді, деп мазасызданыпты шешесі. Күннен күнге ауруы меңдеп бара жатқанын аңғарған ана бір күні қызын қасына шақырып, көңілдегі күдігін айтады. Сенің өңіңдегі әдемілігіне сұқтанып қарайтындар көп. Біреу-міреудің көзі тиіп сөзі өтіп жүрмесін, деп бір шағын шелек алдырып, қызының бетін жартылай жасыратындай етіп, нығыздап кигізеді де, енді маған осы шелекті басымнан өмірлік дос тапқанша алмаймын деп ант ет. Әйтпесе бір пәлеге ұшырап қаласың, депті. Қызы ант еткен соң шешесінің көңілі жайланып, табанда көз жұмыпты. Сөйтіп, қаршадай қыз жарық дүниеде жалғыз қалыпты. Бар адамдарға жалданып, өз күнін өзі көріпті. Шелегінде басынан алмай, әртүрлі жұмыстарды үн-түнсіз, ренішсіз атқарып жүре беріпті. Басындағы шелегін жөнін сұраған кісілерге шешесінің үйретуі бойынша түрім сиықсыз көргендерді шошытпау үшін шешем осылай кигізіп қойған, деп жауап беретін болыпты. Бұған көз үйренген жұрт оны шелек киген қыз деп атап, жаман шелектің астында айдай сұлу ару өсіп келе жатқанын ешкімнің ойына келе қоймапты. Күндердің күнінде шелек киген қыз үй жұмысын атқарып жүргенде, помещиктің үлкен ұлы орталықтан оралады. Шелек киген қызы қызық көріп, жүріс-тұрыс, мінез-құлқын бақылайды. Бір күні әлде қалай тегеніне толып мөлдір суға үңіле қарағанда, қызды ту сыртынан келіп білдірмей бақылаған жігіт оның суға түскен бейнесін байқап қалады. Ел айтқандай сиықсыз емес, сүйкімді, сұлу екеніне көз жеткендей болады. Помещиктің ұлы шелек киген қызды алам деп әке шешесіне әлек салады. Бірақ ата-анасы ұлының бұл ұсынысынан бас тартып, ат тоңдана ала қашыпты. Жігіт олардың жаратқан жаратпағанына қарамастан, қайтсем де осы қызға үйленем деп бекінеді. Шелек киген қыз жігіттің бұл ұсынысына іштей қарсылық көрсетпегенімен, мырза мен бәйбішенің өзін отбасына қабылдағысы келмейтіндіктерін білгенде, қатты жәбірленіп, әрі-сәрі күй кешеді. Бір күні түнде, қарағым, балам, тартынбай осы жігіттің қолынан ұста, деген шешесінің сөзін естіп, көзін ашса түсе екен. Шелек киген қыз төсегінден, көлденең тұрып жігітке келісімін беруге бекиді. Бұл жаңалықтан хабар алысымен жігіт той қамына кіріседі. Қыздың келісімімен шелекті басынан алмақ болған әрекеттерінен еш нәрсе шықпады. Осы шелек басында тұрса бәрібір, бұл қызды мен сүйемін, деп тойды жасай беруге жарлық береді. Жігіттің осы шешімін күтіп тұрғандай, қыздың басындағы шелек тарс етіп жарылып, жан-жаққа пытырап түседі. Шелектің әр бөлшегі алтын, күміс, жақұратаға айналады. Бұл ғажап құбылысты шешесінің қыз тойына тарту еткен жасауындай қабылдап, жігіттің ата-аналары бас болып, дүйім жұрт екі жастың тойын думандатып, есте қаларлықтай қызықты етіп өткізіпті. Сөйтіп, олар балалы шағалы болып, бақытты шат өмір кешіпті. Я достар, осымен біздің ертегіміз аяқталды. Әр аптаның сәрсенбі күні жолыққанша аман сау болайық.